Шалғайдағы ауылға сапалы медицина, сүйіндік тұрғындары жаңа емхананың игілігін көруде. Атырау облысы Құрманғазы ауданына қарасты Сүйіндік ауылында былтыр жаңа емхана пайдалануға беріліп, халыққа медициналық қызмет көрсетіп келеді. Бүгінде мұнда 30-ға жуық маман жұмыс істейді. Жаңа емхана заманауи талапқа сай, жарық әрі жұмыс істеуге қолайлы. Сүйіндік емханасының аға дәрігері Ботагөз Айымова 35 жылдан бері осы елді мекенде қызмет етеді. Оның айтуынша, бұрын ауылда зертхана болмағандықтан тұрғындар қан талдауларын тапсыру үшін аудан орталығына баруға мәжбүр болған. Биыл бізге өте қуанышты жағдай, жаңағы лабораториямыз жоқ еді. Өзіміз осы жерден ауылымыздың тұрғындарынан қандарын алып, анализдерін алып, соны курьер арқылы аудан орталығына жеткізіп отырмыз. Прививкілердің бәрін осында саламыз. Әрбір көшеде микроучасток, медбикелер бөлінген. Сонымен қатар емханада стоматологиялық қызмет көрсетіледі. Ауылдың шалғай орналасуына байланысты қалаға барып емделу көпшілікке қиындық тудырады. Емханадағы стоматолог тісті емдеу, жұлу және протездеу қызметтерін жергілікті жерде ұсынуда.